Баршаңызға сәлем қыздар, сіздермен бірге Ақерке. Бүгін сіздерге дәмі өте керемет жұп-жұмсақ синнабон булочкидің рецептімен бөлісемін. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Және менің YouTube парақшама тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін белгілеуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен булочкиларымызға қазір апара дайындаймыз. Ол үшін жылы сүтке қантымызды қосып араластырамыз. Одан соң үстіне ашытқымызды қосамыз. Кішкене араластырып жібереміз. Мінекей енді осының бетін жауып, 10 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Мінекей ашып көтерілді, енді осыны бір үлкенірек ыдысымызға құйып аламыз да, үстіне ерітілген сары майымызды қоямыз. Одан кейін шым-шым тұзымызды қосамыз, бір жұмыртқамызды қосамыз да араластырып жібереміз қасықпен. Араластырып болғаннан кейін барлығын ұн қосамыз. Онымызда барлығын алдынала еліктен өткіземіз де, онда бірден бәрін қосып жіберуге болмайды. Өйткені қамырларыңыз қатты болып қалады. Сондықтан осылай видеодағыдай шетінен қосып отырамыз. Енді қалған барлығын қосамыз. Тағы да қасықпен кішкене араластырамыз да, енді онымыздың қалған барлығын қосып қолымызбен әдемі жұмсақ етіп қамырлаймыз. Қамырымыз дайын, үйін қандырып, әдемілеп қайта-қайта қайтарып илеп жібереміз. Осының енді бетін жауып 2 сағатқа қойып қоямыз. Жақсылап ашу керек. Жылы жерге қоямыз. Қамырымыз мінекей ашып қалды. Әдемі болып көтерілді. Енді осыны ұнымызға аунатамыз да, қазір осыны төрт бұрыш етіп жаямыз. Қамырымыз жұп-жұмсақ, жақсылап ашылса, булочкиларымыздың арасы да жақсы піседі, әрі әдемі болып көтеріледі. Неге енді осыған бір 50 граммдай сары майды еріттім, арасына жағып шығамыз. Арасына начинкасымен алдын ала істеп қойдым. Қант 50 грамм, одан кейін 5 грамм корица екеуін араластырдым. Мінекей енді осыны ішіне әдемілеп сеуіп шығамыз. Корицаны көп болған қаласаңыздар, 8 грамм қоссаңыздар да болады. Рецепті описанияда міндетті түрде жазып қалдырамын. Енді осылай рулет құсап орап шығамыз қамырымызды. Неке орап болғаннан кейін, енді мен осындай жіпті істедім. Екі қабаттап жіпті. Қазір көрсетемін, неке осыны астынан алып осылай кесеміз. Сонда қамырларыңыз әдемі болып кесіледі. Астынан алып, осылай екі жаққа қарай тартамыз жібімізді. Қамырымыздың барлығын осылай істеп болғаннан кейін формамызға пергамент қағазын төсеп, үстін осылай тағы да жауып қоямыз да 20 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз сол кезде беті сәл көтеріледі. Енді осыны жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз бетіне. Булочкиларымызды пеште 150 градуста 35-40 минутта пісіріп аламыз. Оған дейін піскенше біз кремін дайындаймыз. Кремім менде тек қана сливкіден тұрады. Осы 100 грамм сливкеге 100 грамм сахарны, яны қант ұнтағын қосып, жақсылап миксерледім қою болғанша. Миксерлеп аласыздар. Миксерлеп болғаннан кейін булочкиларымыз дайын болып пісіп қалды. Қараңыздар, жұп-жұмсақ болып шыққан. Енді осының үстіне кремдерімізді әдемілеп жағып шығамыз. Кремімізді жақ болғаннан кейін үстіне қалаларыңызды әртүрлі сепсеңіздер болады. Мен мысалы фисташканың ұнтағын септім. Өте күшті болып шығады, дәмді болып шығады. Қыздар, сіздерге де менің рецептімен синнабон булочкиларын жасауға кеңес беремін. Өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығады. Ауызашарға менің рецептімен жасап көріңіздер. Барлықтарыңыздың қолыңыздан бір жасағаны шығады. Видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк басып комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.